Азамат! Қойшы, Азаматсың ғой, иә? Қалай жағдай, Азамат? Помнишь? Класстастар. Е, қалай танымадың? Е, осы выпускнойда қайда кеттіңдер, е, бәрің? Жоқ, класстастардан кімді көріп тұрсың сен? Бір хабарласпайсыңдар ғой, мысалға. Посмотрите, чайки, познакомьтесь, чайки, заплатите, чайки, не удивляйтесь. Посмотрите, чайки, познакомьтесь, чайки, заплатите, чайки, не удивляйтесь. Много-много чаек у нас в городе Алмате, но они не выросли в Негізі, действительно бар ғой, Азаматқа қатты ұқсайсың сен, досым. Мақұл, онда кім? Давай. Yeah.